Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен? Бүгін біз жол ережесі бойынша жолдағы жағдайды талқылаймыз. Жол ережесін білу өте маңызды. Сіздерге ұсынылған сұраққа ең алдымен өзіңіз жауап беріп, видео соңында дұрыс жауабын біліп, өз біліміңізді тексере аласыз. Көрсетілген қиылыстан жүріп өту кезектілігі қандай? Жауап нұсқалары: бірінші жауап нұсқасы қызыл көлік, трамвай және мотокөлік. Екінші жауап нұсқасы мотокөлік, қызыл көлік және трамвай. Үшінші жауап нұсқасы қызыл көлік, мотоцикл және трамвай. Құрметті достар, өз жауап нұсқаңызды комментарийге жаза отырыңыз, ал біз талдауға көшеміз. Ең алдымен мына қиылысқа мән берейік. Бұл реттелмейтін қиылыс. Қиылыста басымдық белгілері орнатылған. Басты жол белгісі екі жолдың бойына орнатылған және ол белгінің астында басты жол траекториясын көрсететін қосымша тақтайша орнатылған. Демек, байқағаныңыздай қосымша тақтайшаға сәйкес мотокөлік пен қызыл көлігіміз басты жолда. Демек, бірінші болып өтетін қызыл көлік, себебі ол мотокөлік жүргізушісіне оң жағынан кедергі. Мотокөлік қызыл көліктен кейін жүрісін жалғастырады. Ал трамвай бұл қиылыстан соңғы болып өтеді. Егер сіз дұрыс жауап берген болсаңыз, құттықтаймыз. Құрметті достар, назарларыңызға рахмет. Достарыңызбен бөлісіп тіркелуді ұмытпаңыз.